Бастылар! Болды. Осы жазда атамен бірге өткізесің. Ол жақта не істейін? Не шет жоқ, не компьютер жоқ, ойлайтын бала да жоқ қой. Ата! Ат сыртқа шығарып, қазығына байлап су алып таста. Иттің тамағын бер, тауықтарға жем шаш, қораның астын тазалап таста. Мұның бәрін бір күнде жасауым керек пе? Түске дейін ғана. Бол, бол, не тұрсың ақта? Ана тау жақта Сабе деген орман шығып тұрады. Малы көп. Не? Сендер кімсіңдер? Ана шалдың мылтығы бар ғой, байқадың ба? Байқадым. Байқадым, ауызбен сездім. Тоқта. Не болды? Жылай бермей, тез-тез андағы арызды жазып бітір. Менде басқа да жұмыстарым бар бастан асадым. Қазір. Болдым. Жақсы. Мен мұнан тексеремін. Егер де сіздің балаңыз тірі болып, оған өтірік құжат жасалған дәлелденсе, бәрін жауапқа тартамыз. Жақсы ма? Ең бастысы мен балам табылса болды.
Onu birinci anıqtau kerek. Ağa, neni anıqtaysız? Auruxanağa barıp men balam turalı sırastırıp bilimişi boldı. Sırastırganda birinci ölü tuğuldu ma, jok tiri tuğuldu ma, sonu anıqtau kerek. Ağa, o tiri. Gözünü gördün mü? Yenini deysin. Şürekim sezedi ama. O sizler kızıksınlar. Senin jürekin kesenip sonunda bir öyde. Tergeudin astına alıwım kerek bar. Sizde kaşan bastaysızlar. Sizde... Mende sizin nömeriniz var. Bir mağlumatlar çıkıp jatatın bolsa, özüm xabarlasam. Xabarı menen kutunuz. Jaksı mı? Azirşe bara berseniz bolat. Men jumıs isteyin. Alo, Jeke Auruxana mı? Atı kandaydı ya? Ya, dəl özü, aha. Bu sizlerden mazılap durgan Alatau Audandık Polisiya Bölümşesinden o? Aha. Ne, başlılarınızmen sülesuğun kerek et? Ha, özünüz ba? Oy, jaksı boldu o. Aha. Menin isim Berk Karabayev, ya, tergeuşi bolam. Sizlerin üstülerinizden Raya Manat kızı arızdan odur. Ha, bilesizler mi? Ya, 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 ya. Tuğanda şetinip kettip be. Tüsünüktü, tüsünüktü. Boptun da bir vaxtın boğanda kılıp şağım o sizlere. Aha, jaksı. Karabayev, туған балаңнан тірде айырылғаның не екен? Енді түсінген шығарсың. Arızda kep tısasın. Közlerine kırarsın da sen. Selametsiz be. Ağa da sen mi? Ben sana ayttım mı? Özüm kabarlasam da. Ağa, bırak da ötti o. Ya bırak da ötkün kezim. Ben sana erken kabarlasam dedim mi? Ağa, yendi kaşan. Sen de bir... Ana arızına baylanıstı bir dene tabulatım olsa, özüm şakıram. Kele vermeş mazanım da olur. Jaksı mı? Bırak kay gün ökenin özüm de bilmeyeyim. Ağa, menin bir... Koya dur. О, Жәке, ассалаумағалейкум. Сіздің де хабарласатын күніңіз бар екен ғой. Аха. Ей, ойбай, мен сізді ұмытпаймын. Апай, біздің қанымыз ашып кетті. Қазір тамақтай.
Неге жылап отырсыз? Жылап отырған жоқ. Көзіңізде жас ағып тұр ғой. Көзіме бірдеңе түсіп кеткен жоқ. Жүр, тамақтай бол. А, не, жей ғой. Жей беріңдер, балалар. Жей беріңдер, я? Қалай өздерің дайындауға көмектескен тамақ дәмді ме? Ас болсын, тауысып жеп қойыңдар. Осыдан кейін ойын ойнаймыз. Дидар, сен неге жемей отырсың? Білмеймін, қарным тоқ сияқты. Дидар, осыдан кейін біз ойын ойнаймыз. Сол кезде сенің қарның ашады. Сосын сен тамақ ішем деп ойыннан құр қаласың. Сол үшін қазір жеу керек, е? Жарайды. Тағы келдің ба сен? Мен саған қанша рет айтқанмын? Мына жерге қайта-қайта келе берудің қажеті жоқ. Керек болған кезде өзіміз хабарласамыз. Бір ай өтті ғой. Бір жыл емес қой. Елдем деген жылдап күтіп жатып. Аға, мен түсініңізші. Түсінде баламды көрдім. Анашым, қайдасыз, көмектесіңізші деп көмек сұрады. Аға, соған қарағанда мен балам тірі, тыңдаңызшы. Сен бүгін түс көрдім дейсің, ертең дауысын естірім дейсің. Сонда қайта-қайта келіп, мен мазамды аласың ба? Баламды көрім үшін келе берем. Оның үстіне ана туған балаңды дәрігерлер айтып отыр ғой, арық тамақ ағасы. Өтірік, аға, өтірік. Олар әдейі маған баламды бермей отыр. Аға, мен бостанға кезе дауысын естідім ғой. Айқайламашы, сен маған өйтіп жылап. Аға, өтініш, көмектесіңізші. Жақсылығыңызды ешқашан ұмытпаймын аға. Былай істеші, қайта-қайта келе бермеші, тағы да қайталап айтам. Қазір жиналсын, жақсы. Апай, мен бәрін жеп қойдым. Ас болсын. Бәрін тауыстыңдар ма? Иә. Онда қазір сендерге тәтті сосын құям, иә? Жарайсыңдар. Қазір, қазір күте тұр. Сосын құям. Сен бағанағы әрекетімен іштегі балаларға қауіп төндіргенін түсінесің бе? Мен басқа балам қалмады. Қалайда баламды құтқарып алуым керек мен. Сен басқа да балалардың бар екенін ұмытпа. Соларға кесірің тікпетсе қайтерек. Түсінбейсің мені де. Мен сені түсінем. Сен бірақ дәл қазір мына операцияға әке ретінде емес, полиция қызметкері ретінде қарауыңды талап етемін. Бұл операцияның нәтижелі болатынына менің күмәнім бар. Мына жерде барлығымыз қашан Рая балаларымызды алып тастайды деп күтіп отырған сияқты. Ол сенің ойың. Ал мен балаларды қалай аман сен құтқарып алсам деп басқа тұрудамын. Не күтіп отырмыз біз сонда? Сіздің балаңыз жоқ! Егер де балаңыз бар болған кезде мен жақсы түсінетін едіңіз!
Сол баланың қадырын сенен көр, мен артық білетін сияқты. Кешіріңіз. Несіне кешірім сұрайсың? Құдайдың бір балаға зар етіп қойған өтірік емес қой. Мен тым артық кеттім, полковник. Капитан, балаңның кепілде отырғанына алдымен өзің кінәлісің. Сонда не мен? Біреудің өліп қалған баласын тәлетіп әкелуім керек пе? Адам өз қателігін мойындай білу керек. Айттым ғой, дәлел жеткіліксіз. Мен ойлаймын, сеземін деген ол дәлелге жатпай, түсінесің бе сен? Аға, өтініш көмектесіңізші. Мың рет өтініш айтсаң да, айтарым осы, сен ісің тоқтап тұр, дәлел жеткіліксіз. Аға, қалай тоқтап тұр, қашан жалғастырасыздар? Үндемеген сайын басқа шықтың ғой сен әбден. Аға, өтініш көмектесіңізші. Сен ісің жабық, менің уақытымда өзіңдіге уақытыңды алма. Бол, кетші мына жерден. Thank you.
мұқият зер салып қараңыз. Мүмкін есіңізге бірдеңе түсіп қалар. Қанша рет айтуым керек? Алғаш рет балабақшаға шақырған кезде ғана көрдім. Мүмкін емес. Сонда мен өтірік алдап отыр дейсіз бе? Бәрі де мүмкін. Сіз не айтқыңыз келіп отыр? Сіз одан да маған қазір бар шындықты айтыңыз. Бірдеңені жасырып қалып, кейін өкініп қалып жүрмеңіз. Сіз кінәсіз адамдар тергей бергенше, ертерек балаларды құтқарып шығармайсыздар ма? Балаларды құтқаруым үшін маған шындықты білу керек. Қандай шындықты? Қызыңыз тәрбиешісі туралы не айтады? Рая ананы үйретті, Рая мынаны үйретті деп күнде мақтап келетін. Тағы? Басқа ештеңе есімде жоқ. Оның үстіне мен қызыммен көп сөйлеспеймін. Неге? Енді өнер адамдарды білесіз ғой. Мерекелік кештер, концерттер. Осы уақытымды студияда өткіземін. Ал сонда қызыңыздың тәрбиесімен кім айналысты? Әкесі. Бұл жұмыс істемейді ме? Жоқ. Келесі. Менімен жүріңіз. Мен? Е, тезірек болыңыз. Әнжі, туған қызым болмағандықтан уайымдамай отырсың, е? Не айтып отырсың? Телефонда қыздарыңды қазір қарамасаң болмайтын беді? Жан, қайдағы қыздар? Жарайды. Мен іштегі көрген жоқ деп ойлай бер. Жан, жай, ана Рая дегеннің суретін қарап отыр. Мүмкін бір жерде көрген шығармын деп. Болды, қойшы сөйлемеші маған. Иә, білемін, қазір бәрімізге қиын. Тек саған емес. Сен мүлде қиналып отырған жоқсың. Сен немен ішім кіріп шықтың ба? Ішіңе кірмей-ақ, бәрі түріңнен көрініп тұр. Мен сонда не істе дейсің маған, а? Не істейін, жата қалып жеріп тепкілейін бе сонда, а? Е? Елдің көзінше маған айғайлама? Айғайлайын, не істейсің ал? Қоймадың ғой бағанадан бері туғаның емес, туғаның емес деп. Кімсің сен маған дауыс көтеретін? Қалай кімсің? Мен сенің күйеуіңмін. Күйеуім? Иә. Бұндай күйеу болғанша, болмаған артық. Өй. Кетші. Келіңіз. Отырыңыз. Рет. Гүлім. Сіздердің ауруханаларыңызда күніне неше адам босанады? Түсінбедім. Оны не үшін сұрап отырсыз? Сіз сұраққа жауап берсеңізші. Енді әр кезде әр қалай, мысалы, кеше үш нәресте дүниеге келді. Бәрін өзіңіз қабылдадыңыз ба? Бас маман болғандықтан әр босандыру процесіне қатысуға тырысам. Рая Манат қызды сіздердің ауруханаларыңызда босанған екен. Демек, оны да сіз қабылдадыңыз ба? Солай ма? Раяның баласы бар екенін де білмеппін. Жауыз. Бірақ нәрестесі дүниеге келе сала шетінеп кеткен.
Өкінішті. Енді күніне қаншама әйел босанады. Есімде жоқ. Жақсылап ойланыңыз. Бірдеңе білсем айтатын едім. Жарайды. Онда суретіне қараңыз. Мүмкін есіңізге бірдеңе түсер. Сіздер балаң шетінеп кетті деген соң аурухана үстінен арыз жазған екен. Апай, босанған кезде балаң тіреді ғой. Қандай бір бетке қызсың. Балаң шетінеп кетті. Мен саған айттым ғой. Апай, мен босандырған сіз ғой, мен білемін апай. Бәрі есімде. Баламның қатты жылағаны сосын сіздің қасыңызда адам бол дегеніңізді білемін апай. Мұнда ештеңе болған жоқ. Болды апай, болды, мен бәрін естіп жаттым. Сіңілім ау, сен өте ауыр босандың. Шошынғаннан құлағыңа небір нәрселер естілген шығар, онда ештеңе болған жоқ. Жоқ апай, мен естідім. Баламның қатты жылағанын сосын сіздің дауысыңызды анық естідім апай. Шын айтам, апай, мен естідім апай. Сен босандырғаннан кейін олай екен деген жоқ па? Мен не айтқанымды білетін шығармын? Апай, сізден артық ешкім көмектеспейді, маған өтінем, баламды тауып беріңізші апай. Мен саған көмектесе алмаймын, сенің балаң... Апай, апай, тіршіктімдік не екен, менен артық ешкім білмейді апай. Өтінем апай, балам жетім қалмасыншы апай. Апай, өтінем, көмектесіншы апай. Қандай қырсық қыз едің. Балаң шетінеп кетті. Апай! Мен полиция шақырдым! Сен бәрін реттеймін, ешкім ештеңе біліп қоймайды дегенің қайда? Тұрыш! Саған не болған? Жаңағана ана қыз жылап артынан қалмай, балам қайда деп сұрап жатыр. Енді соған бұл адамым ашуланым екен. Оны менен де сұрады. Сен не дедің? Не дедім? Келіскенімізді шетінеп кетті дедім. Босанатын кезде дәрі берем, бәрін ұмыт қалады дегенің қайда? Тыныш дейім саған. Бердік қой дәрісін. Әсер етпеді дәрі. Ол қыздың босанған сәт толық есінде қалып қойған. Уайымдама дейім. Құжат бойынша бәрін реттеп қойған. Осы сенің бір өтінішіңді орындаймын деп, өмір бойы түрмеде отырмасақ болғаны. Не деген адамсың сені? Істесең соған жараса ақымды алдым, не дейсің едің маған? Иә, алдым. Бірақ сен ешкім ештеңе білмейді, бәрі жақсы болады деген. Тұрыш деймін саған. Естіп қоймасын. Уайымдама. Құжат бойынша ол бала шетінеп кеткен. Бітті осымен әңгіме, болды. Қайта-қайта айта бермен маған. Сонымен есіңізге түсті ме? Есімде жоқ. Қалай есіңізде жоқ? Екінің бір ауырқаның үстінен арыз жаза бермейді ғой. Есімде жоқ. Күніне қаншама әйел босанады. Босандырсам, босандырған шығармын. Есімде жоқ, шын айтам. Ал кім сізге өтірік айтып отырсыз? Жоқ, шындығым осы дегенім ғой. Жақсы. Кешірші ме? Ашу үстінде қатты сөйлеп. Кешірші.
ойланып сөйлеу керек еді. Өзің де маған тесіп қоймадың ғой. Қайта қайта. Кетші бірі. Онсыз да басым ауырып тұр. Басыңды қалып берейін бе? Кел. Мына жерлер ме? Жан. Мен кешіресің ғой. Өте беремін. Енді қайталанбайды. Шын айтам. Жан. Соңғы рет кешірем. Осыдан тағы қайталанса, ренжіме, ұқтың ба? Иә, ұқтым. Енді қайталанбай. Қызымды ойлап, жүрегім елжіреп отыр. Мен де соны ойлап отырмын. Лаура. Мен үнжуді өз қызымдай көрім. Шын мен. Білем қой. Ол менің емес, сенің туған қызыңдай. Үнем қасыңдан шықпайды қой. Иә. Сағынып кеттім өзін. Мен үнжуімді мүлде білмейді екемде қой. Тіпті қандай тамағы жақсы көретінмін де. Жан, мен сен бізді асыраймын деп күні-түні жұмыстасың. Той, концерт, түсінікті ғой бәрі. Қызым аман есен шықса, көбірек уақыт өткізуге тырысам. Дұрыс. Балапан. Сендер неге ата-аналарды қайта-қайта тергей бересіңдер? Онсыз да жетісіп отырғаным шамалы. Қателеспесем, кепілде отырған Алдияр деген бала. Сіздің немереңіз солай ма? Иә. Менің жалғыз ұлымнан қалған тұяқ. Ұрпағымның жалғасы. Егер оған бірдеңе болса, менің өмірімнің қызығы қалмайды. Балаңызға не болып еді? Келін екеуі жол апатынан қаза болды. Қаза қайырлы болсын. Ал аурухананы ашқаныңызға қанша жыл болды? Биыл 10 жыл болады. Райым Манат қызы сіздің ауруханада босанған білетін шығарсыз. Жоқ. Біздің ауруханада босанған ба? Иә, 2018 жылы сіздің ауруханада ұл туған. Менің ауруханамның жақсылығын көрген екен ғой. Сонда айтқан рахмет осы ма? Бірақ бала шетінеп кеткен. Есіңізде ме сол оқиға? Жақсы, Мәке. Жақсы сен? Енді, Мәке, енді басқа-басқа маған сенетін шығарсың сен. Мен қашан уәдемде тұрмаған кезім болды. Жарайды. О жағын уайымдамаңыз. Бәрін өзім реттеп қоямын. Иә. Егер қазір дайын болса,
Birden alıp кеткендеріңіз дұрыс болар еді. Жақсы. Менен хабар күтіңіз, Мәке. Жақсы. Қалай болып жатыр? Босанды. Ол. Ай, жарайсың, күлім, жарайсың. Ендеше, баланы жылдам дайындай беріңдер, жарай ма? Мен хабар берейін. Жақсы. Дегеніміз дұрыс болмады ғой. Ой, сен тағы да бастадың ба? Енді біреудің көз жасына қалдық қой. Мен саған айттым ғой, бұл туралы ойлама. Айтпақшы. Көптен армандаған жаңа пәтерің құтты болсын. Рахмет. Есіңде болсын. Бала шетінеп кетті. Егер біреу біреу естісе, екеуміздің де басымыз кетеді. Түсіндің ба? Иә. Сонымен есіңізге түсті ме? А, иә. Иә, есіме түсті. Бізде босанған. Бірақ бала шетінеп кеткен. Дәрігерлердің қателігінен? Жоқ. Дәрігерлер қайта баланы аман алып қалу үшін күресті. Сіздің аурухана жекеменшік қой. Рая босану үшін қанша ақша төледі сіздерге? Бір тиын да төлемеді. Ол қыз бізге аяқ астынан келіп қалды. Аурухананың маңында жүрген екен. Сол кезде толғақ қысып бізге келген. Сонда тегін қызмет көрсеттіңіз? Тиынды, мен де адаммын ғой. Қызметкерлерім бір қыз қиналып келіп тұрды. Мен босандырыңдар деп тапсырма бердім. Содан? Содан бала шетінеп кеткеннен кейін баламды сендер алыңдар, қайтарыңдар деп шу шығар. Тіпті үстіміздің арыз да жазды. Ал мен полицияға бала өлі туылды деп құжаттарды тапсырдым. Ал полиция артық дәлел болмағаннан кейін істі жаптық деп маған хабарласты. Сіздің немереңізді ол қыздың кепілге алып отырғанына осы жағдай себеп деп ойламайсыз ба? Сонда не? Ауруханама тең қабылдағаныма мен кінәлімін. Мен соны сізден білгім келіп отыр. Ол жынды. Оның есі ауысқан. Бекер қабылдаппын ауруханама. Thank you.
Не туралы сұрады? Айтарлықта ештеңе. Раяның баласы туралы сұрады ма? Сен не дедің? Мен не деуші? Бізде босанғаным. Баласы шетінеп кетті дедім. Басқа не айтушы едім мен? Ен не істейміз? Баласы шетінеп кетті. Түсіндің бе? Шетінеп кетті. Мен де есіме ештеңе түспей тұр дедім. Дұрыс. Осы сөзіңнен тайма. Қойса құр емес. Сен сездірмесең ешкім білмейді. Қазбалап қоймаса ше. Ешкім еш нәрсе білмейді деймін. Мен оның бейітіне дейін жөндеп қойған, түсіндің бе? Кезінде артынан қалмай жылап, балымды қайтарыңдаршы деген мен оны тыңдамадым. Ей, айналайын. Жылап, сықтап, дірілдеп, қалтырап, күмәнді қызбай қоя ғой деймін мен саған болды. Кек, түсінесің бе? Құдайдың қарғысына қалдық. Сабыр. Сабыр сақта. Сездірме деймін саған. Балаңды уайымды. Айналайын. Жылай берме, жарай ма? Жарайды. Ақылға. Сен ақылың бар ма? Жақсы.